Жаһаннан бірер хабар. Ұлыбританияда банкроттық алдында тұрған кәсіпкерлер қатар артты. Өйткені кіші және шағын бизнес иелерінің шығыны көп. Ал қызметі мен өнімдерін тұтынатын халықта ақша аз. Жалпы Ұлыбританияда кәсіпкерлердің қарызы 3 миллион теңге болса, немесе өзін-өзі жоюға өтініш берсе, оның қаржылық жағдайы ауыр деп саналады. Зерттеулерге сәйкес шығындары шаш етектен бизнес иелерінің қатары көбейіп отыр. Оларға қатысты шығарылған сот шешімдердің саны соңғы 3 айда 2021 жылмен салыстырғанда 52% өскен. Кәсіпкерлердің жағдайы алдағы айларда тіпті қиындауы мүмкін. Өйткені сәуірде мемлекет бизнесті арзан электр энергиясымен қамтамасыз етуді тоқтатады.